Марат екеуміздің отасқанымызға биыл 15-ші жыл. Мен оның 3-ші некедегі әйел болсам, ол менің 2-ші күйеуімін. Мен бұрынғы күйеуіммен бір ұл, ортақ некеден бір ұл, бір қызымыз бар. Маратта 1-ші әйелінен бір қызы бар. Ол біздерге кейде келіп тұрады. Жалпы мұсылман әйелдерінде алғашқы некелерінен жол болмаса әйел 40 шырақты дегенмен, ажырасқан әйелдердің 2-ші рет тұрмыс құрып бақытты болуы некен саяқ. Бірақ Құдайға шүкір, мен Маратты кездестіргелі тағдырға өпкем жоқ. Өзімді бақыттымын деп санаймын. Асып бара жатпасам да біреуден ілгері, біреуден кейін өмір сүріп жатырмыз. 1-ші күйеуім жаман жігіт болмағанмен, арақпен ажырамас дос еді. Сау жүретін кез болмайтын, арақ өтіп кеткен ауру болатын. 2 жыл тұрмай жатып ажырасып кеттік. Маратпен қосылғанда менің ажырасқаныма 2 жылға таяу уақыт өткен. Екеумізді таныстырған Майра. Жеке өмірінде жолы болмай жүрген жігіт мен кетеді, таныса салшы деп Майра үйіне аяқ асты таныса салғанда, соның нәтижесінде осылай әп-әсем семья құрып кетеміз деп ойлаған жоқ едім. 2-ші кездескенде бір автобус жора жолдастармен тауға шықтық. Тамақ ішіп болған соң әркім 2-3 бөлініп, біреулер доп, біреулер шахмат ойнауға кіріскен. Доп соғып жалыққан соң оңаша кетіп өзіме ұнаған шөптер мен гүлдерді жинауға кірістім. Жалпы мен табиғатпен сырласқанды жақсы көремін. Адамнан да гөрі олар мені жақсы түсінетіндей. Табиғаттың өз заңы бар. Оларды жан-жануарлар әлемі мен өсімдіктер әлемі бұлжытпай орындайды. Сондай сәттерде бойыма бір күш қуат құйылатындай болады. Мен өзімде аттарын жақсы білмейтін шөптерді қызықтап, кейбіреулерін еңкейіп иіскеп, кейбіреулерін жинап дем алып жатқан топтан едәуір ұзап кетіппін. Кенет қойтастар арасынан жақындап қалған Маратты көрдім. Біреу жасырын санап отырған ақшамды көріп қалғандай, жақтырмай әрі ыңғайсызданып қалдым. Ол ұялып қымсынған жоқ. Қасыма емін-еркін келіп, «Жанар, оңашада қасқыр жеп қояды деп қорықпайсың ба?» дедім. Мен кез келген қасқырға жем болатын тоқты емеспін дедім. Ойланып та жатпастан, әйтеуір аузыма келген алғашқы сөзді айта салдым. Өзіңнің әдейі жем болатын арнаулы қасқырларың бар ма? Мен әлі өсімдіктер әлемімен сырласып жүредім. Адамдарға қандай тамақ керек болса, өсімдіктерге де күн құнарлы топырақ су керек. Мынау гүлдер мен әрлі түрлі шөптер де өздеріне ғашық жанды көріп қуанып, шапалақ ұрып жатқандай аяқ киіммен басуға аяп, жалаң аяғымен ептеп басамын. Билей басып жоғары өрлеп, біраз биіктіктен қарамақшы ем. Марат, жүр Жанар, анау үлкен қойтасқа шығып қайтайық деп қолын ұсынды. Бетіне қол ұстаспай-ақ шығуға болмайды ма дегендей таңдана бір қарадым да қолымды бердім. Қолдары қарулы екен, адымдап тез жүреді. Оған ілесем деп әп-сәтте ентігіп қалдым. Төмендегілер көзден ғайып болған. Бұл шоқының арғы жағы көлеңкелеу, салқындау секілді. Біраз жүрген соң төбемізде өткінші жаңбырдың қара қорғасын бұлттары пайда болғанын байқадым. Денем тоңасып кетті. Кішкене діріл пайда болды. Ол аздай үлкен-үлкен жаңбыр тамшылары төпеп жауа бастады. Лезде үстіміз малмандай су болды. Төмендегі адамдар бала шағалармен машиналарына тығылып жатқан болар деп ойладым. Демалысымыздың сәні кетті-ау. Синоптиктер жауын болмайды деп еді ғой деп қапалана ойладым. Анау жерде үңгір бар екен. Кеттік деген Маратпен қосыла жүгіргенде көз алдымызға жақын көрінген үңгір қапелінде жеткізе қоймады. Ахлеп-ухлеп оған жеткенде біздерді мазақ қылғандай жаңбырда бітті. Жаңа жаңбырдан қашып қатты жүгіргенде қолымдағы бір аяқ киімімді түсіріп алыппын. Жаңбырдан кейінгі ызғарлы жел денемді дірілдетіп барады. Ентігіп бір-бірімізге не істерімізді білмей қарап тұрмыз. Мендей діріл қақпағанмен Мараттың да үстіндегі бір көйлекпен жаурап тоңғаның көрініп тұр. Түрі бозарып кетіпті. Жанар, сені құшақтап жылытпағаныма ренжіме. Олай жасасам әрі қарай кетіп қалуы мүмкін. Ондай жағдайда сен менің қолымды қақпауың керек, деді. Менің құлағым тасып теліп қалды. Тісі тісіме тимей сақылдап тұрмын. Оның нені меңзегенін түсіндім. Адамдар отырған жерге жеткенше біраз уақыт керек. Олар да дымқыл жерді басқысы келмей, әлгі машиналардан шыққысы келмей отырған шығар. Осы демалысты ұйымдастырып жүрген Алтай осы жерге келгенде, тау аралап кетсеңдер де кешкі 6:00-де осы жерге жиналыңдар деген. Оған дейін әлі қайда? Маратқа қарасам, маған сұраулы түрмен әлі көз алмастан қарап тұр екен. Бірге болған еркектері өз алдыма келді. Біріншісі ажырасқан күйеуім, екіншісі ретін тауып, көш көрсетіп дегеніне жеткен бір сұмырай, үшіншісі Марат болады ма? Біреу ішімнен, біреу артық, біреу кем. Не қылар дейсің? Көне сал, өзіңнің тәнің де жаның да қарсы емес қой. Әр сенің ырқыңа салып тұр, дейді ішімнен бір дауыс. Жындысың ба? 2-ші рет көрген еркекпен болмақшысың ба? Мерезбе спит па, бірдеңе болса қайтесің? Бала көтеріп қалсаң ше? Өз сырт келбетті келісті денелі жігіт етегіне намаз оқып жүр дейсің бе?
өз туралы ештеңе білмейсің. Ол сен ұнаттым, сүйемін, үйленем деп айтқанда жоқ. Мынандай жерде қалай болмақсың? Сенің төсек историяларың жылы үйде, оңашада, жұмсақ төсекте өтетін дейді екінші дауыс. Осыдан көнсең саған үйленемін деген дауыстың алыстан естілген соншалық, оны Мараттың айтқанына сенбейтін деймін. Сол екен, мен өз-өзіме сөз бергем, мен туралы ештеңе білмей, көз жұмып көнген қызға не әйелге үйленем деп сөз бергем дейді. Иә, еркектердің бәрі сол дегендеріне жеткенше уәден аямайды. Менің үндемегенімді Марат өзінше түсінді ме, мені құшақтап алып сүйе бастады. Есімді жиғанша етегімді көтеріп шаруасына кірісті. Аздаған ыңғайсыздықтар болмаса, мен онымен болғаныма өкініп те тұрған жоқпын. Қабылдап қалмасам жарар еді деп уайым қылған басым Мараттың қимылының өзіне ұнап, еріп бара жатқаным сондай. Қабылдасам көп болса абортқа барармын деп үлгердім. Бойыма қан жүгіріп, жылындып, оның үстіне мына қапсағай жігіттің мәдениетті әрі көңілге сыйымды әрекеттері жылы үй мен жұмсақ төсектің де жоқтығын білдірмегендей. Мараттың құшағы мені ләззат тұңғиығына тартып барады. Табиғат аясында табиғаттың бір бөлшегінде айналып кеттік. Көздерім жұмулы болса да, көкте екі құстың бірін-бірін қуалап қатар ұшып ойнап жүргенін, жерде екі гүлдің бас тербеліп бастары түйісіп сүйіскендерін көңіл көзіме көргендеймін. Жер мен көктің ортасында табиғаттың балалары табиғат заңынан аттай алмай, соған бағынып құмардан шығудамыз. Төменге мен бөлек оралдым. Менен әжептәуір кеш оралған Марат менің аяқ киімімнің сыңарын тауып әкеліпті. Бір жұмадан кейін Марат мені үйіне алып, көршілерін шақырып, Жанар енді біздің үйдің хозяйкасы болады деді. Сонда ол өзінің екі әйел жібергенін айтты. Басында біраз ыңғайсызданып жүрдім. Жиренше айтпақшы, күндіз екеу, түнде төртеу емес, 5-6 болып кеткендейміз. Бірақ біздің мінезімізде ортақ нәрселер көп еді. Екеуміз де әңгімеге өсек депті дегендерге ермейміз де, көңіл аудармаймыз да. Екеуміздің де алдыңғы некелерден аузымыз күйгеніміз бар. Ең алдымен бір-бірімізді ренжітіп алудан қорықтық. Алған тәрбиеміз, өмірге деген көзқарасымыз деңгейлес екен. Басты себеп сол болса керек. Сыйластық түбі үлкен сезімге ұласты. Ең бастысы бір-бірімізді тыңдай түсіне білдік. Бір күні сенбі, балалар үйде жоқ. Ерте тұрып құймақ жасап, таңертеңгі сүт қосқан қою шайды ішіп отырып, еркелей үн қаттым. Мәке, балалар өсіп жігіт болып келеді. Өтпелі кезеңде жүр. Қыздар да телефон шалып тыным бермейді. Соларға бір жыныстық тақырыпта әңгімелер айтып ақыл айтыңыз. Қыздардан аулақ жүрсін. Бір нәрсеге ұрынып қателік жасап қоймасын. Жанар-ау, әлі жас емес пе? Олар жыныстық тақырыпқа әңгіме айту ерте емес пе? Солай деген Марат есіне бір нәрсе түскендей кілт тоқтады да, жоқ ерте емес екен деп мырс етіп күліп жіберді. Жүзіне барлай қарағанмен, қыздармен алғаш сүйіскенің есіне түсті ме? Әлде әйеліңмен алғаш болғаның есіне түсті ме? Айтып берші деп күлдім. Жанар-ау, сен де адамның ішіндегін оқып отырасың ба? Иә, менің бірінші рет әйелмен болғаным есіме түсті. Сен де айтып берсең айтайын деді. Иә, ерлі зайыптылар арасындағы бұндай әңгімені көбі ерсі көретін шығар. Бірақ біздер күнделікті өмір шындығын ертекке айналдырмай, сол күйінде қабылдайтынбыз. Марат екеуміз де бір-бірімізге қосылғанша бірнеше некеде болғанымызды жоққа шығармайтынбыз. Иә, бұл өмірдің шындығы, оны еске алғымыз келмегенмен ақиқат солай. Ол мені төсекте басқа әйелмен салыстыра алатын болса, мен де оны төсекте басқа еркекпен салыстыра алатынды біледі. Мен басымды изедім. Мәкең өзінің қоңыр даусымен әңгімесін бастап кетті. Мектеп бітіретін жылым. Біздер 11 класс бітіргенбіз. Жасым 18-ге толды. Қол аяғым балғадай жігіт болып қалған кезім. Қыздарға өлеңдетіп хат жазғаннан әріге бара алмай жүрміз. Бірде сабаққа әзірленіп отыр едім. Көрші бөлмеден анамның зілді үні естілді. Маратай, мына жаңа туған қозыларды анасының бауырына сал. Алмай қояр, өздері әлсіз екен. Ауыздандыр. Биыл 11 класты бітіріп жігіт болып, арман қуып Алматыға оқуға барайын деп жүрген жігітке анамның қозыларды ауыздандыр дегеніне риза болмасам да, әдетте бұндай жұмыстармен айналысатын інім Саматтың өкпесіне салқын тиіп, аудан орталығындағы ауруханада жатқан есіме алып, қозыларды қорадан шығарып, ауладағы енелеріне қостым. Аяқтарын тәлтіректей басып, өз бетінше енелерін дұрыс еме алмаған қозыларды тамақтандыруға бөтелкеге құйып, сүтте алып шыққанмын. Біресе тәлтіректеп тұра алмаған тұрса да, енесінің емшегін таба алмаған, тапса да дұрыс еме алмаған қозыларды ұрсып, біресе шыр көбелек айналдырып қойларды ұрсып қара терге түстім. Бұндай жұмысқа анамның мал табар атайтын Саматы дұрыс еді. Ол малдарды күткенде артық ештеңе байқалмай,
Ол әбігерге түспей-ақ бар жұмыс өздігінен істеліп жатқандай көрінетін. Қой, енді шаршадым, кешкі салғанда енелерін дұрыстап емізермін деп еміздікпен тамақтандыруға кіріскенім сол еді. Ойбой, палуан жігіт-ау, не істеп жатырсың деген ойнақы дауыс естілді. Дауыстың ойнақылығы, көңілділігі сондай, мені мынау шуаш пен көң сасыған жерден әдемі, ойыңа не келсе соны істей алатын, түрлі түсті сәулелі әр түрлі сазды әуенді жерге апарып тастағандай. Қарасам Зылиха екен, бізге аталас жақындығы бар. 5-6 үй әр тұрады. Ылғи көңілді жүретін келіншек, күйеуімен ажырасып кеткен. 2 ұлы бар. Анам оны көрсе кірпідей жиырылып жақтырмай қалады. Жай, мына кеш туған қозыларды ауыздандырып жатырмын деп белімді жаздым. О, соқталдай жігіт болыпсың ғой. Ауыздандырып жатырмын де. Иә, ал ауыздандырған қалай екен деп сиқырлана күлді. Үлкен қара көздері мөлдіреп тұр. Көз айыра алмайсың. Біздің кластың қыздарында мұндай мөлдіреген көз жоқ деп ойлап үлгердім. Онша емес, қозылар емшекті алмай жатыр. Шеу туған соң ба қозылар кішкентай, әлсіз. Бөтелкемен сүт бермекшімін. Қане маған бер. Ауыздандыру оп-оңай деп кім айтты саған деп қозыларды ауыздандырып берейін. Ал сен маған ертең келіп ағаш жарып бересің бе деп көзін қысып сыбырлап құпиялай сөйледі. Мен басымды шұлғыдым. 5 жыл бойы мектепте Тимур және оның командасының мүшесі болып, талай үлкендердің тезегін басып, үйлерін ақтесіп, ағашын жарып, аулаларын жинап берегенбіз. Ағаш жару түк те емес, ол қолымнан келеді. Зылиха етегін жиып екі тізесінің арасына қыстырып жүрелей отырып, қозының аузын күшпен ашып, қойдың емшегін аузына сауып-сауып жіберді. Ана сүтінің дәмі бөлек пе, әлде мен шынымен ретін таба алмағаным ба? Аз уақыттан кейін-ақ қозы енесінің емшегін еме бастады. Анамның үйден шығып келе жатқан дыбыс естілді. Зылиха сұқ саусағын еріне апарып, тыс, ешкімге айтпа дегендей белгі берді. Апа, саламатсыз ба? Бағана поштаға барып, Алматыдағы қызыңыздан посылка келіпті. Пошташы Танзила паспортын әкеліп посылкасын алып кетсін деп айтып жіберген. Соны айтайын деп келдім. Көрген соң мына балаға қозыларды ауыздандыруға көмектестім деген ол. Моп-момақан күйге ене қалды. 3 қоз енелерін таласа еміп жатыр. Зылиха кетіп бара жатып көзін тағы бір қысты. Апамның оған рахмет айтқан даусы ызғарлы шықты. Онымен қоймай маған ала көзімен атып, бір қарап Зылиханың артынан бір түкірді. Түнде төсегімде дөңбекшіп көпке дейін ұйықтай алмадым. Зылиханың көз қарасында адамды тартып тұратын бір сиқыр бар. Көз қарасының өз жұмбақ, тез өзгереді, әрі мұңды, әрі тұнық, әрі күлімдеп тұрады. Ертеңіне биік дуалды көк қақпаның алдына келіп қоңырауды басқанымда есік ашқан Зылиха, сені ешкім көрген жоқ па деп айналаға қарап алды да, оған таңдана қарап қалған маған, тез кір Марат деп қақпаны жапты. Қаз қатар жарып дайындап қойған ағаштарға қарап, қайда жаратын ағаштар, балта өткірме деп сұрағыма Зылиха, қандай ағаш? Үйге кір деді. Кешегі айтқан шаруасын ұмытып қалған ба, үйдегі электр розеткалары істемей қалған ғой деп үйге келдім. Шағын ғана 2-3 бөлмелерден тұратын тап-таза үйге қысыла басып кіргенмен, бізден басқа ешкім жоғын көріп, еркінсідім. Кішкене 2 балалы үйге ұқсамайды. Шашау шыққан не киім, не ойыншықтар көрінбейді. Палуан қайным-ау, мен сені шынымен ағаш жаруға шақырды дейсің бе деп сықылықтап күлді. Күлкісі бар ғой, сыңғырлап тұр. Біздің кластың ешбір қыздары бұлай күле алмайды. Ол жүре сөйлеп дастархан әзірлеп жатыр. Бұрын дайындап қойған ба? Шай әп-сәтте дайын болды. Мен клубта бүгін кинодан кейін би болады деп естісем, үйге барып киетін шалбарымды үтіктеуім керек. Көрші бөлмеге шығып кеткен Зылиханың, палуан қайным-ау, сен не ішесің, ақ па, коньяк па деген дауыс естілді. Бәрі жұмбақ болса да, санама бірдеңе жете бастаған секілді. Маңдайымнан тер бұрқ ете түсті. Оңаша үй, жаюлы дастархан, шөлмек, сыланып сызылған келіншек, сырлы тылсым дүние жұмбақтығымен тартып тұрса да, ағаш жару керек болмаса, кинодан кейін би болатын еді. Қайтуым керек деп орнымнан тұрмақшы болдым. Бірақ аяқтарым асығар емес. Отыр Марат, отыр. Би болса кинодан кейін емес пе? Мен сені жеп қоймаймын деп жас балаша аузын томпайтты. Ерке қызаға ұсақ кетті. Жасы 25-30-да шығар. Бірақ дәл қазір 16-дағы қыздағыдай көрінді. Өзім бір белгісіз нәрседен жүрексініп тұрғандаймын. Марат, бірінші шай ішіп әңгімелесейік, жақын отыр деп Зылиха аузы ашылған шөлмектегі 2 рюмкаға арақ құя бастады. Екеуміз де еркін отырып әңгімелесу үшін нан алып қоялық. Бүгін менің күйеуге шығып алғашқы еркекпен болғанымен 10 жыл толды. Оның орталап қойған рюмкадағы арақты қағып салғанына қарап мен де әйелден қалған ұят болар деп қағып салдым. Классымыз 9-шы бітіргенде бірнеше бала
Әрі қарай оқымай училищеге кететін болғандықтан вечер жасағанбыз. Сонда алғаш рет арақ ішкем. Әрең демімді алып қақалап шашылғаныма ыңғайсыздансам да, 10-5 минут өтпей ұмытып кеттім. Еркінсіп әзілдемек болдым. Жақсы хозяйка екенін, дайындаған салаттарының дәмді екенін айттым. Екінші рюмканы ішкенде алғашқыдай қиналған жоқпын. Мойныма байлаған орамалын алып, Зылиха қасыма жақын отырды. Мен оның аппақ, жұп-жұмыр мойнынан көз алмай қалдым. Көйлегінің алды да арты да ашық екен. Мойнына таққан шынжырына кигізілген жүрек тәрізді кулоны қосанардың ортасынан төмен құлап, мені көр деп тұңғиыққа тартып бара жатқандай. Найзағай сезім денемді дір еткізіп дірілдетіп тұрып алды. Біресе жаңағы ішкен 2 рюмка мені қатырып тастағандай ма, қалшиып қаттым да қалдым. Ештеңе естімей, сөйлей алмаймын. Әлде сөйлегім келмейді. Биді де ұмыттым. Зылиха маған бір нәрселерді айтып жатыр. Арасында тамақ іш, енді арақ ішпейміз деген естіледі. Бір кезде қолымды алып, жаңағы кулонның үстіндегі басты қос анары көйлектің сыртынан ақ қолымды күйдіріп барады. Сонда да тартпадым. Жаңа ойыншықпен әуестенген баладай қос анарды сипалап тұрып, қысып қоямын. Шкемнің ішінде бір нәрселер болып жатыр ма? Бір кезде дымқылданып кеткенін сездім. Демімді терең алып, 3-ші рюмкаға арақты өзім құйып қағып салдым. Балуан қайным, сен менің айтқанымды түсіндің бе? Өткенде қозыларды ауыздандырғанымыз есіңде ме? Мен сені әйелімен болуға, яғни ауыздандыруға шақырғам. Егер қалың келмесе, кете бер. Қалай кетемін, тосын жұмбақ дүние. Өзім жүретін Кәмшаттың бетінен шала шарп 2-3 сүйгенім бар. Әлі ерінен де сүйіп көрген жоқпын. Ал Зылиха сан қырлы сырлы дүниені ұсынып тұр. Одан қалай бас тартам? Жалпы Зылиха біздің ауылда көп әйелдеріне ұқсамайды. Шалбар киіп алып велосипед тебеді. Жас қыздардың арасында волейболда ойнайды. Әркез үстінен әдемі актриса аңқып жүреді. Кеттік, мына бөлмеге деген. Зылиханың артынан ере бердім. Бұрын қызбен болмағансың ғой? Жоқ, ештеңе етпейді. Жүретін қызың бар ма? Иә, ничего, бұл сатқындық. Я көзге шөп салу емес. Тек сәл-пәл мектептен өту. Бізде оқуға үйретеді, тамақ пісіруге, әртүрлі жұмыстарды істеуге, киінуге үйретеді. Ал ең басты нәрсе махаббетпен айналысуға үйретпейді. Мен тек соның орнын толтырамын. Әрі менің әйел атанғаныма бүгін тура 10 жыл болды. Соны өзімше атап өтем. Жалаңаш әйел денесін жақыннан алғаш көруім. Кинодан шомылуға барғанда көріп жүрмін ғой. Ал ол қасынан табылғанда оның әсері тіпті басқаша екен. Басым айналғандай көзімді жұмдым. Өзі шешініп болып түймелерімді асығыс шешіп жатқан Зылиханы алып кеудеме бастым. Алдымды бір қатты өрттің жалыны шарпып жатқандай болды. Адамға да әлде жануарға тән түйсікпен бе, анық білмесем де ол өртті сөндіретін нәрсе менің білуімше Зылиханың алды. Менің алдымнан да ақылға бағынбас бір күш қозып пайда бола бастады. Бас бермеген арғымағымның артынан еріп Зылиханы кітаптан оқып, кинодан көріп жүргендей бас салып сүйіп аймалай бастадым. Ұмар-жұмар төсекке құлағанда әйелдің шешпейсің бе деп тұншыға шыққан дауысы емтихан кезіндегі подсказка секілді болды. Іш киімнің қалай шешілетінін де ұмытып қалғандаймын. Ұзақ уақыт әуреленген секілдімін. Содан кейін бойымды өртеген қызуды басатын саябаққа кіріп келіп, қақпасын таппай ала сүрдім. Әйелдің қолдары көмекке келді. Жол анау деп көрсетіп жібергендей болып еді. Кірмей жатып қақпадан ене бере, қоржын толы тауарын шашып алған саудагердей күй кештім де, басымды қосанардың ортасына тығып жібердім. Қоржынды алып барып барымды көрсете алмасам да, қақпадан енгенімді өзімше бір ерлікке баладым. Ештеңе емес, бұл бірінші рет. Қой деп әйел даусы құлағыма күңгірлеп жетті. Мен тыныштандырғандай басымнан сипай бастады. Содан найзағай сезім бойыма 5-6 рет келіп қақпаға қарай шабуылдап, алғашқы күні махаббаттың бірнеше әріптерін үйреніп қалдым. Жақсы оқушымын ба әлде мұғалім тәжірибелі ме, білмеймін. Биге барам деп едің ғой, клубта кино бітетін уақыт болды деп еді. Зылиха естен шығарып салып тұрып, енді 2-3 рет бірге болсақ әбден ауызданып кетесің деп сылқ-сылқ күлді. Содан кейін менің аңдығаным Зылиханың үйі болды. Оған күніне бір барып қайтпасам сабақта оқи алмайтын күйге түстім. Қалаған кезде айналама кітаптарды үйіп алып, бөлмемнен шықпаймын. Менің сол кезде ойлағаным, әйелдің ғажап денесі тұрғанда кино, концерт, ал бертін келе оларға қоса қонақтық курорт тағы басқа қызықтыратын, әйел денесін қызықтағаннан әйел денесіне тояттаған артық еш нәрсе жоқ. Әйел денесі еш нәрсе жетпейді деп білемін. Әртүрлі сылтау айтып кешке қарай Зылиханың үйінен бірақ шығам, ештеңе шамамыз келмей дереу төсектен табыламыз. Жас арасын сезбеймін, онымен өзімді еркін ұстаймын. Ол да 2 баласы бар әйел секілді емес. Мен
Сенің үстіне шығайыншы дейді, біресе былай жасап көрші қалай болады екен дейді. Құдды математик апайдың бұл есепті қандай жолдармен шығаруға болады деген сұрақтар секілді. Мен одан кейін де ондай эксперимент әйелді көрген емеспін. Марат осы сөзді айтқаннан кейін менің бетіме зерттей бір қарап алды. Неге екенін өзім де білмеймін. Мен төмен қарадым. Тек ойыма Мараттың төсек қатынас кезінде ұсыныстарының көбін қабылдамайтыным есіме түсті. Марат әңгімесін әрі жалғады. Зелиха екеуміздің арамызда сезім де міндет те ештеңе де жоқ. Тек бір-бірімізге магниттей тартатын бір күш бар. Осы күн ойлаймын. Мен сол кезде үйленсем де Зелихаға баруымды қоймас едім деп. Бұл екеуміз үшін де жақсы еді. Бірақ жақсы нәрсе ерте ме кеш пе бітуі тиіс болатын. Бірде кездескенімізде Зелиха балаларының ертең шешесінің үйінен қайтатынын, енді бұлай еркін кездесе алмайтынымызды, тек анда-санда сиректеу, онда да түнгі сағат 1-2-ден кейін 1-2 сағатқа ғана келіп кетуге болатынын айтты. Ал күнде Зелихаға қатты бауыр басып қалыппын. Ішімнен тәтті күндер бітеді ме жоқ па бір рет болар деп ойладым. 18-дегі жігіттің еш нәрсені уайым көрмейтін шағы емес пе? Әдеттегідей бүгінде құштарлықтың бетін 4-5 рет қайырып тастап, әйел денесін зерттеп, сипалап жатыр ем. Зелиханың айтуынша үздік оқушы екенмін. Есік қоңырау естілді. Денесі былқ-сылқ етіп, маужырап ләззатқа батып жатқан Зелиха әлденеден секем алғандай ұшып тұрды. Халатын кие жүріп Зелиха шығып кеткен аздан соң даладан қатты дауыстар естіле бастады. Зелиха мен тағы бір еркектің даусы. Сақтықта қорлық жоқ деп киініп алдым. Аулаға шығатын ауызғы бөлменің есігінің артына тығылып, демімді ішіме тартып, құлағымды сырттағы диалогқа тіктім. Дауыс таныс учаскелік милиционер Созықбайдікі. Одыраңдаған жігіттен мектеп оқушылары түгел жұрттың бәрі қорқады. Үйде оған қатысты әңгіме қозғалса, апам әлгі адрем қалғыр Созықбай деп отырады. Өзі әйел бет денесте, қалай болса солай пішіле салған әйел денелі даусы да шіңкілдеп шығады. Сап-сары тістер өмірі тіс щеткасын көрмеген секілді. Түкірігі шашырап сөйлегенде сирек мұрты қосыла жыбырлап тұрады. Иә, сұлу қатын, не сонша бұлқынасың, еркек көрмегенде деп, не тұрыс үйге шақырмайсың ба? Мен қонақшыл емеспін, келген шаруаңызды айтыңыз және қолыңызды жүгіртпеңіз. Келсем сол күйеу жоқ әйел жігіт сағынып қалған шығар деп келдім деп, өзінше әзілдеген Созықбай хи-хи-хилеп шіңкілдеген даусымен күліп алды. Жігітінің түрінде іштей кіжініп, жігітшіл Созықбайды бір боқтап алдым. Ағай, қолыңызды тартыңыз деген Зелиханың ашулы даусы тағы естілді. Жа, шаңқылдама, еркек қолы тимей жүргендей секіруін айттым ғой. Мен келіп тұрам, ниет бетіңді тауықтарыңа жем, отын судан кемдік көрмейсін. Кешке келем, қазірде туралауға болады. Скорсқа салып жібермейміз бе? Жүрсе үйге, есікті жап деген Созықбайдың даусы жұмсарғанмен әмірлі өктем естілді. Жоқ ағай, кірмейсіз, кірсеңіз мен ауладан шығып кетем, сіз қала беріңіз. Жа айтқанды түсінбейсің ғой, менің айтқаныма көн. Осы ауылдағы бастық сельсовет екеуміз екенін білесің бе? Біз не айтсақ сол заң. Сені өзің жас, өзің сұлу болған соң еркелетіп отырсам, бала көтерсең Шымкентте таныс дәрігерлерім бар. Апарып түсіртем. Маған бала керек емес. Онсыз да 4 балам бар. Жарайды. Ағай, сіз мені күйеу жоқ деп басынбаңыз. Сіз маған ұнамайсыз. Мен сізбен ешқашан бірге болмаймын. Шығыңыз, кетіңіз. Ешқашан болмаймын деймісің, өзің шын айтып тұрсың ба? Оның шіңкілдеген жіңішке даусы одан сайын ашуланып, шыңылтырланып кетті. Бір кезде қызарып өткен жүзі күрең жасылға айналып, бетон беттеніп әйнек көзденіп кеткен болуы керек. Сондай түрін бірнеше рет көргенмін. Ха-ха-ха, мына қатынның құтыруын-ай. Мен өткенде қалаға барғанда 500 теңгеге 18-дегі жас қызды туралаған бұлағаң, сен неге еркек көрмегендей бұлданасың, бәле қатын. Бұл ауылда не көп байсыз қатын көп. Аяғыма оратылып жүргендер қаншама. Ағай, әңгімеңізді тоқтатыңыз, кетіңіз. Зелиханың даусы жыламсырағанмен қатқыл естілді. Участковый тактикасын өзгертті. Даусы енді жай мәймөңкелеп шықты. Әй шырағым Зелиха, жаңа айттым ғой, не көп байсыз қатын көп деп, бірақ сен маған ұнайсың. Біздің үйдегі әйелді білесің ғой, женскиймен ауырады. Жатуға болмайды, оның үстіне тағы қабат. Мен енді өлем бе, түсінсеңші, қатынмен жату үшін қалаға шаба берем бе? Жаным қиналып кетті ғой. Бір мәрте жаным әрі қарай мұрнының астына бірдеңе деп міңгірлеген болса керек, даусы естілмей кетті. Ұятсыз, тарт қолыңды, менің құшағым кез келген адам қонып шыға беретін қонақ емес. Кетіңіз, қандай жиіркеніштеніңіз. Мен айқайлап көршілерді шақырамын. Содан соң алысқан адамдардың дыбысы білінді. Кетіңіз, мен сізге ойыншық емеспін, өз намысымды қорғай алатын әйелмін. Шық үйден, әйтпесе мына айырды тығып алудан тайынбайтын әйелмін. Зелиханың даусы жарықшақтанып шықты. Осы сөздермен осындай дауыстың Зелиханың аузынан шыққанына сенбейтін деймін. Жа, шапылдама, о несі ауылды басына көтеріп, етегін желден басқа еш нәрсе көтермегендей безілдейді ғой мына қаншық. Әй, сен біреудің үйінде пропискасы тұрасың, заңды бұзып жүрсің. Мен саған көрсетем, әкеңді танымай жүр екенсің, танытам.
маған отказ берудің қандай екенін. Саған алдымен айыппұл төлеттірем, күніңді түнетем. Алдыма өзің ақ жалынып келесің. Қатындар сенің қойныңды бос болмайды дейді. Ауылдың еркектерін бұзып жүрсің деп шіңкілдеген участковойдың даусы алыстай беріп естілмей кетті. Есіктен сығалап участковойдың кеткеніне көз жеткізгеннен кейін есік алдына шықтым. Көздері жалт-жұлт етіп, шаштары жалбырап кеткен Зылиха не істерін білмей тұрып, мені құшақтап жылап жіберді. Өксіп ұзақ жылады. Еркектердің озбырлығына, өзінің жесір ғұмырына нала айтып жатқандай. Құдай-ау, жұрт мені ағаш атқа мінгізіп, жаңағы беті қайтқан созықбай секілділер кек қайтарып қойын еркекпен босамайды деп өтірік өсектейді. Талай еркек келген ізінен кері қайтқан, бірақ олардың бәрі басқалар үшін күйеуім жоқ болғандықтан менің қойнынан шыққан болып есептеледі. Бәрінен де сен шығып қалама деп қорқып едім. Шықпағаның жақсы болды. Зылиха сөйлеп жатыр. Ішіндегі сөз толы қаптың аузы ашылып кеткендей. Мен оның айтқандарының бірін түсінсем, бірін түсінбеймін. Бірақ оның ашулы әрі мұндай сөзшең түрін бірінші рет көруім. Ол жақындаса айнала ағасын өртейтін дөңгелек шарға айналғандай. Марат деймін, сенен жасырып қайтейін. Мен осы ауылда тұрғалы 3 жылдың ішінде сен менімен болған екінші еркексің. Сенің алдыңдағы адам мені шын жүректен сүйген, бірақ оның отбасын бұза алмадым. Ал мен ешкімді шын жүрегімен сүйе алмайтын секілдімін. Мен сені сүйген немесе ұнатқандырдан емес, өзім ұнатқан еркектермен болғым келеді. Ажырасқан күйеумен 5 жыл жүріп, күйіп-сүйіп қосылып едік. Осы 3 жылда 20 шақты еркек жаңағы созықбайдың кебін киіп кеткен. Сонда менің жазығым не? Әдеміше болғаным ба, күйеуімнен ажырасқаным ба? Минут сайын есейіп, өмірдің көлеңкелі жақтары мен әйел еркек арасында қатынастардың проблемалар туралы өмір сабақтарын алып, көңілге түйудемін. Зылиха да мен білетін Зылиха емес еді. Ту, Марат, сенің түрің бұзылып кетіпті ғой. Сенің жаныңды жараладым-ау. Мен қазір сыртқа шығып келейін. Бұл соңғы кездесуіміз шығар деп тұрып бара жатқанда қолы шалбарымның сыртынан сипағандай болды. Әлде аңдаусызда тиді ме екен? Ол да соны күтіп тұрғандай дүр сілкініп шыға келді. Есіктен шығып бара жатқан Зылихаға қарасам, ол да мені білетін Зылихаға айналыпты. Менің бойымды тек құштарлық емес, басқа да бір сезім қосыла жаулап алған. Оның не сезім екенін өзім де түсінбеймін. Зылиханы аяйтындаймын, оны қадірлей түскендеймін. Оның шырқыраған жанын жұбатқым келгендей, ісіп кеткен көздерінен бастап аймалаудамын, оны еркелеткен болам. Менің барынша қолымнан келетін осы еді. Зылиха қазір төсекте ерекше болды. Бұрын көрсетпеген қылықтар көрсетіп, төсімнен аймалады. Біресе сүйіп, біресе тілімен қытықтады. Қолдарын кіндігімнің төмен тұсына қайта-қайта апара берді. Апарған сайын енді қалғи бастаған қалпақты қарақшым қайтадан қаруын оқытайды. Менің боз балалық түйсігім мына кездесудің басқа кездесулерден өзгешелеу екенін мойындағандай. Мен де Зылихаға ұзақ уақыт ләззат сыйлауға тырыстым. Төсекте боз бала да емес, кәдімгі жол бастар еркекке айнала бастағанын сезгендеймін. Зылиха өзі айтпақшы, оргазм алған кезде не істеп не қойғанын білмей аласұрып кетеді. Мен де сол сәт Зылиха үшін төсектегі ең тәтті кез екенін түсініп, сол кездегі ұзақ созуға тырыстым. Менің де есім шығып кетеді. Зылиха екеуміз үшін бұл кез еркек пен әйелдің бір-бірінің тәнінен ләззат алу емес, қайта керісінше. Мен оның көңіліне қарауым менің оған жас алшақтығыма байланысты ешқашан айтылмайтын сезімнің өтеуі болса деймін. Жүзінен бақыттылықтың белгісі білініп, даусынан қуаныштың лебі ескен Зылиха маған үзіле қарап, сен бүгін ерекшесің жаным деді. Емтихан тапсырып, інім ауруханадан әкеліп, одан үйге алыстағы нағашыларым келіп, тағы басқа жұмыстармен арада 10 шақты күн өтіп кетті. Осы арада Зылиха ойымнан шықпағанмен барудың реті келмеді. Үйінде телефонда жоқ. Бір күні газеттерді ала кетейін деп почтаға соққанда Зылиханы кездестірдім. Паспорт тәртібін бұзып тұратын жерінде тіркелмегендіктен айыппұл салыныпты. Соны төлеп тұр екен. Менің көз алдыма созықбайдың кіжінеген түрі келді. Бір күні тағы бір емтихан тапсып, деп тынысымды алғандай болып, 1-2 күнде Моншаға барып Зылихаға баратынды ойлап, ішімнен қуанып жүр едім. Таңертең шай үстінде апам Зылиха қалаға көшіп кетіпті деді. Шай ішіп болғаным мұндай абырой болар ма? Ішімдегі болып жатқан астан-кестен дауылды ешкімге білдірмей, сүріне қабына өзенге қарай жүгірдім. Таңертеңгі салқынға да қарамай, шомылатын мезгіл болмаса да келе салқын суға қойып кеттім. Денемнің әр мүшесі, әр тіканы, әр түйіршік қаным Зылиханы жоқтап жатқандай. Ішімнен қош бол, мені ауыздандырған әйел дедім. Содан кейін жоқ, Зылиха, мені ауыздандырып қана қойған жоқсың. Одан да көп нәрсе бердің, көп нәрсе ұқтырдың дедім. Содан кейін Зылиханы көргенде, естігенде жоқпын. Марат әңгімесін аяқтап, сол күндерге еніп кеткенде екі көзім бір нүктеге қадап, ауыр ойға шомып отырып қалды. Кеудем шымете қалды. Маратты өзіме белгісіз Зылихадан қызғанғандаймын. Әу, мәке, түс болып қалды ғой. Қазір күн ысып кетеді, базарға азық-түлікке барып келейік дедім. Ал сен де айтам деп едің ғой. Мәке, түс болып қалды ғой. Мен тағы бірде айтармын деп мойнынан құшақтап ерінен сүйдім. Мәкең бұны өзінше түсінді ме, әлде менің бетінде солай жазулы тұра ма? Ол төсекке ме? Кеттік деп мен көтеріп алды. Мен көздерімді жұмып, Мәкеңді енді ешкімге бермеймін дегендей,
мойнынан қатты құшақтап алдым. Жоқ, мен Злихадан да артық ләззат сыйлаймын. Оның бейнесін Мәкеңнің ойынан біржолата шығаруым керек. Әрең тапқан аяулымды ешкімге де бермеймін дегенмен оны аймалай бастадым. Алғашқы еркек құшағын көргені туралы ол заңды күйеуім болса да ешқашан айтпаймын. Ол әйелдер тарапынан ешқашан айтылмайтын әңгіме. Әңгіменің соңы.